ауыл мен қала бір бірімен тығыз байланыста өмір сүреді ет пен сүт жеміс жидектер көгөністер, түрлі дақылдар бәрі де қалаға ауылдан жеткізіледі қалада осы өнімдер ұзақ сақтауға мүмкіндік беретін ыдыстарға салынады сондай ақ олардан жаңа өнімдер жасалады мысалы еттен түрлі шұжықтар дайындалады арнайы зауыттарда қан қызылшасынан қан өндіріледі жүгеріден күнбағыстан мақтадан өсімдік майы алынады кондитерлік фабрикаларда жеміс шидектерден түрлі тәттілер дайындалады жеміс шидектің шырыны құтыларға құйылып дүкендерге жіберіледі ауыл шаруашылығында қолданылатын комбайн трактор және сол сияқты басқа да техника оған қажетті құрал жабдықтар қаладағы адамдардың қолымен зауыттарда жасалады қаладағы ғалымдар ауыл адамдарының жұмысын жеңілдету үшін түрлі жаңа технологиялар ойлап табады ауылдағы шаруашылықтың өнімділігін яғни азықтың құнарлылығын сапасын арттырумен де қаладағы ғылыми институттар айналсады. ауылда жұмыс істейтін мұғалім дәрігер агроном мал дәрігері басқа да мамандар қаладағы оқу орындарында дайындалып маманды қалады. қысқасы ауыл мен қала бір біріне қызмет көрсетіп бірін бірі толықтырады